Бүгін қазыналы қарттарды біздің телеарна тарапы да қуантуға, сәлде болсын жылылық сыйлауға тырысты. Светофор дүкендер желісімен отандық өнім шығаратын Барон Фуд кәсіпорнынан қолғабыс еткен іскерлердің азынаулақ асауқатын апарып, әлеуметтік жағдайын көзбен көрді. Алматы арнасының басшылығы бастаған шара аясында оңға жуық ардагер алғыстан басқа айтарымыз жоқ деді. Материалдық көмектен бұрын иіліп келіп сәлемдесіп, ілтипаттылық көрсеткендер үшін бір жасап қалдық дейді. Әріптесім Айкерім Ердәулет те талай сынағына сабырмен төтеп келіп бере жатқан жандармен сұхбаттасып келген еді. Өткен күніме өкпем жоқ. Бұл бөтеннің ауласындағы қабырғасы қақырап, табалдырғы тозған, еденінен сыз өтетін бір бөлмені жалғалып, күн көріп жатқан 70 жастағы Күлдәрия апаның шүкіршілігі. Жас күнінде кітапханашы болып жұмыс істеген екен. Құрсақ көтер алмаған соң, бір емес, екі бірдей ұлды асырап алып, бауырына басқан. Әуелгіде қалада пәтері де болыпты. Той десе қубасы домалайтын қазақ перзенттері отау құрғанда дүркіретіп тойлату үшін несие алған көрінеді. Басындағы жалғыз баспанасын банктегі берешегін қайтара алмаған соң қаржы институтына беруге тура келіпті. Ұлының үлкені 40-тан асса, кенжесі орда бұзар жастанда өтіп кетіпті. Сегіз немеренің әжесі телерна ұжымының хал сұрап базарлық апарғанына балаша қуанды. Қарттық есігімді қақпай келетіне әссе тереңірек үңілмесем керек дейді. Қазіргі күйін сұрауға келгендерді көргенде көзіне жас алып қалатынын жасырмады. Әпкелік мейіріміздерді, ағалық бауырлық қасиеттеріңізді көрсетіп, осындай еске алып, үлкендерді сыйлап, осылай жағдай жасағандарыңызға Құдайға сіздерге көп алғыс айтқым келеді. Алматыға жас күнінде жұмыс бабымен Ресейден көшіп келген Галина әжейде де кезінде бәрі болған. Ұйып отырған отбасы да, табысты жұмысы да. Темір жолшы болып қызмет еткен оның өмірінің астан кесеңі шығарын кім білген. Әлеуметтік жағдайдың төмендігінен бұрын бауыр еті баласынан 10 жылдан бері хабар ошар жоқ. Мені перзентім тастап кетті деген өкпе ренші де жоқ емес. Бәрінен де қуаныш пен қайғыда жаныңда демеу болатын жақыныңның болмағаны жабырқатады дейді. Телерна ұжымының ардагерлер күнімен құттықтап келгеніне дән риза екенін айтты. Большое вам спасибо. Көңіл бөліп келгендеріңіз үшін үлкен рахметімді айтамын. Құдай қуат берсін сіздерге. Біздер қарияларға назар аударып, жылы сөйлескеннің өзі үлкен қуаныш. Менің үйіме осылай бірінші рет келіп, ардагерлер күнімен құттықтап отыр. Ардагерлер күніне орайластырылған шара аясында телерна ұжымы светофор дүкендер желісімен отандық өнім шығаратын Барон Фуд кәсіпорнының тауарларын беріп, оннан астам қарияның үйіне кіріп, дидарласып келді. Қазынасы бар үйге балалары қайта оралар деген үміт отын жағу басты міндетіміз болды. Қайткен күнде де қоғам қарияларға қолғабыс етуден қалыс қалмайды. Айгерім Ердәулет, Владшишко, Алматы телеарнасы.